Мен жұмыссыз адам екенмін. Жұмыссыз. Жұмысқа? Мен де бүгіннен бастап каникул басталды, Әлібек. А мені мектепке апармайсың ба? А давай бүгін сен деді бір күн каникул болсын. Онда не істеймін? Не істегің келеді? Досы үшін ойнамын кіп тұр. Ну, пожалуйста. Рахмет, ма. Ал. Эх, ой. Бүгін барып Динарама сюрприз жасайын. Сен мұны істеушін? А чё? Өзім болашақ күйеуіме келе алмайын ба? Жаным, келе алсын, қаласын жаным. Бірақ, жаным, сен мұндай уақытта ұйықтап жататын ба? Ұйқым келген жоқ. Сен мені не жасырып жүрсің? Не жасырып жүрсің? Сен не Индирамен сөйлесірсің ба? Жоға? Өтірік айтпайық қой. Мен бәрін білемін. Да? А, жаным, жаным. Мен Индирамен сөйлесемін. Бірақ мен саған сюрприз жасайын деп отырмын. Қандай сюрприз? А сен Хаскиді жақсы көресің ғой? Иә. Иә, міне сол Хаски саған ұнай ма, ұнамай ма, сол жайында сұрап біліп жатырмын. Шынымен ба? Шынымен. Неге Индирадан, неге Назым или Динарадан емес? Жаным, Назым мен Динараға бұрын айтып берсем, олар саған бұрын айтып береді. Палева ғой? Ну да, дұрыс логика. Хаски дейсің ба? Иә. Күшті әдемісің аласың ба? Енді сюрпризім айтын болды. Неге сюрприз емес? Осының өзі сюрприз ғой маған? Ай, как дура думала, блин. Почему как? Кетші. Ладно, кеттім саған, мешать іспек қой. Жарай, жаным, жақсы. Үйге барым, жақсылап тұр дем алма. Жарай. Жақсы, пока. Сау бол. О, келдің ба, наконец-то? Сіз ерте келіп алдыңыз ба? Мен сені күтіп отырмын. Не үшін? Динара,
Мен сені алғаш көргеннен ғашықпын саған. Сіз мен дұрыс түсінбеген сияқтысыз. Неге? Гүлімді алдың, сыйлығымды қабылдадың. Сенің қасыңа мен сияқты достойный жігіт керек қой, Динара. Сізбе, мен өзімнің күйеуімді жақсы көрем. Асықпа, Динара, сен асықпа. Сен ойлан. Әуелсіз жақындамаңыз маған. Қалым деген. Қалым бұл сен ойлағанда емес. Маған өзі жақындап жатыр. Динара. Байымдама. Сен, разберемся. И че? Сен не істеласың маған? Сен тряпкасың, сен жұмысың жоқ. Ал Динарының қасына мен сияқты достойный жігіт керек. Оу, қарындас. Динара, қашан артыңнан жүгіре берем? Айбек кетші бар, сен маған ұнамайсың. А, солай ма? Бәрібір менікі боласың. Бауырым, саған қыз айтты ғой ұнамайсың деп. Кетсеңші бар. Сен кімсің е? Қарындас, қиын болмаса, былай тұрасыз. Рахмет. Ғалым. Динара. Мен сенің жаныңда өмірімнің соңына дейін болам. Жарай ма? Жарай. Жұмыс. Сүйігіңді ұмытпа. Жан. Мен саған айттым ғой. Мен өмірімнің соңына дейін сенің қасыңда боламын жан. Мен сені ешкімге айырбастамаймын. Мен сені қатты жақсы көремін. Так. Бүгін менде демалыс. Бәрімнен демалам. Әлібек! Әлібек! Ау? Қараш айна. Қай көлек? Мұна көлек па? Жоқ әлде мұна пиджак пен мұна көлек па? Мынау. Жинал. Бар, жинал. Қайда? Қыдырамыз. Қазір. Ой, емес. Шыға салам қой, кетекші бұл қаладан алыстап, алыстап кетіп қалман басқа қысын қолынстап, қолынстап ала керді кеткін келсе донстап, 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 донстап. Менде көп. Менде көп. Я біліп қал ға? Аны? Қас мен сен? Ама мен сен жем. Точно? Точно. А мен сені мың есе артық сүйем. Енді қайға барамыз? Қайда барамыз? А давай, мен, Зәуре тәте, Динара, үшіміз кішкентай болғанда біз бір жерге барып, тығылатынбыз ойнап. Сол жерге апарай ма, Мифин? Қай жерге? А мен саған айтпай, апарам, барғың келе ма? Ой, давай. Сәлем, Индира. Қалың қалай? Жақсы. Өзіңде қалай?
Жақсы. Сен не істеп жүрсің? Назымды күтіп отырмын. Көрмедің бе? Ал, сен естімедің бе не? Не? Оны жұмыстан шығарып жіберді. Қалай? Қашан? Ол үздік қызметкер емес пе? Көріп тұрғаныңдай, менен үздік емес. Енді осы ресторанның басшысы мен. Сен заказ бересің бе? Жоқ. Онда на жерді босатшы. Қазір қонақтар келуі мүмкін. Алло, Зәуре, қайдасың? Қазір барам. Назым жоқ болып кетті. Қош! Я жұмыстан шығарып жіберді. Енді? Енді телефоны өшіп тұр, алмайды. Жауап бермейді. Ол точно депрессияға түсіп кетті. Біздің көмегіміз керек. Қайдан табамыз оны? Так, Назым сияқты ойланайық. Егер де адамдардан жоқ болып кеткің келсе, қайда баратын едің? Барға? Жоға. Қайда бар? Мен білетін сияқты. Помнишь, біз бала кезімізде тығылатын жер бар еді ғой? Точно. Точно. Әлібек, қатты давай. Хап. Әлібек, біз бар ғой. Сен сияқты кішкентай кезімізде осы ағаштың астында тығылатынбыз қыздармен. Айттым ғой осында деп. Молодец, Тикош. Ты че телефон отключил, а? Қалайсыңдар? Жақсымын сен. Неге алмайсың трубканды? Мен де бәрі жақсы, мен де малып жүрмін. Аха, жұмыс қайда? Ой, жұмыс болатын болды. Жоқ жұмыс. Не болатын болды? Не сонда? Қалай? Болатын болды, бітті. Мен бар ғой сендердің негізі келетіндерін білгем. Мен де сен қай жерде отқаныңды білгем. Ойбай. Жоқ, Дикош білді. Менің қасымда сендер барсыңдар, маған одан басқа ештеңе керек емес. Так, бұлай болмайды. Давай тұр, кеттік. Дикош, қайда кеттік? Қалай қайда кеттік? Біз динозавр емеспіз ба? Да. Жұмысыңды қайтарып аламыз? Да. Болды енді, болатын болды. Индира жеңді. Мүмкін емес, ештеңе жоқ, түсінесің ба? Сен ондай емес едің ғой? Сен баяттысың ғой? Не болды саған? Дикош. Дикош, сен де осындай емес едің ғой? Бірақ маған осындай Дикош қаттырақ ұнайды. Келесем сенмен. Так что, давай, Назым. Дикош, айтып тұрмын ғой, болды. Жұмысқа барудың ешқандай қажет жоқ. Индира жеңді, болды, все. Хоть и не по-честному, но все. Онда тем более бару керекпіз. Давай, тұрғане. Тұр дедің, қазір мен таяқ жейсің. Бұл тез. Ал сумкаңды. Ей! Түс алдыма. Мен, хотя бы мені үйге апарып тастамайсыңдар ма? Жүр, Әлібек, болшы. Давай, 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 алдыға түс. Ну что, қандай план? Короче, мен... Ана охранникті өзіме алам. Екеуінде. Дикош. Дикош, сен соңғы кездері кәдімгідей қатты өзгергесің, білесің ба? Тұра. Қандай жоспар болушы еді? Кіріп барамызда шефпен сөйлесеміз. Ой, болмайды олай, болмайды. Шеф сенбейді оған, доказательство нужны. Дәлел. Қандай? Қалай қандай? Индира... Все время мен подставлять ететін дәлелдеуіміз керек болды. Так. Болды. Білем не істейтімізді. Біреш.
ешқашан ешкім таба алмайтындай. Ресторанда жоқ, жоқ, үйінде де жоқ, жоқ, көшеде де жоқ, жоқ, сені іздедім үмітті. Не, фулап отырсыңдар, сендер жұртты шошытып. Қазір кетеміз. Тұрындарда кетіндер. Все-все болды. Ой, кешір. Не істедің сен? Кешір, кешір. Не істеді? Бұлай қолғып жібер просто. Е, бастар істейма сендердің? Тұрындарда жоғандар да жердегі ахрана шақырам. Бол. Болды, кеттік. Ой, кешір. Сен не қарап тұрсың? Қазір кабинетіме барып, киімді ауыстырып келем. Шеф сұраса, қазір келеді де. Жарайды, жарайды. Құрсық! Кәт! Қалайсың, Индира? О! Лузерша, не істеп жүрсің сен? Мен сол қоштасып кетейін деп. Ана сұмырай достарың сыртта жүр ғой. Иә, сол біз келіп отбасымызбен қоштасып кетейік дегенбіз. Енді немене, тілек күтіп тұрсың ба? Жоқ. Мен саған қайта рахмет айтайын деп тұрмын. Не үшін? Енді сен жеңіске жеттің, мен сені мойындадым. Мойындадың все-таки? Иә. Негізі шахмат ойында бар ғой, жеңілген адам жеңіске жеткен адамға қолын созады дейді. Мен шахмат ойнамаймын, бірақ мен де мойындаймын. Сені шын жарыста жеңіп алу мен үшін өте қиын болатын еді. Ана ақымақ тақырбас шеф орын саған беретін еді маған емес. Егер де мен тамақты бүлдірмесем, Болат Сапаровичты саған жібермесем, сен туралы жалған ақпарат жинамасам. В общем, как говорится, победители не судят. Ну, что сказать, мен сені құттықтайын. Мойындағаның дұрыс болды. Ана шефті жұмыстан шығарғаннан кейін сені көмекшім қылып жұмыс қалай? Хабарлас. Міндетті түрде. Жарайды, келістік, олай болса, менің ресторанымнан жоғал. Күтем. Күт. Сендер не ауырсыңдар? Сіз Назымды қайтадан жұмысқа алу керексіз. Назым, мен саған айттым ғой, мен сені қайтып жұмысқа ала алмаймын. Айттым. Қазір ойыңыз өзгереді. Индира! Не болып қалды шеф? Не дейсің? Бірақ мен сені жұмыстан шығара алмаймын. Неге? Енді мен мына жерде бастық емеспін ғой. Назым, өзің шешесің. Мен? Я жұмыскерің қала ма, әлде шығарып жүресің бе, өзің? Менің қандай қатысым бар? Енді сен емессің бе мына жерде бастық? Ойланып көрейін мен. Ойбай, ойланған не шығар, конечно. Жарайды. Индира, сіз боссыз. Өзімен бірге ал кет. Ничего, әлі кездесеміз. Ей, мен алып кеттім оны. Тата, алып кет. Жүрген.
айтшы мені, ештеңе сұрамай. Белгісіз бір жерге, ешқашан ешкім таба алмайтындай. Қыздар, сендерге бар ғой, ерекше рахмет айтқым келіп. Маған емес, Динараға айт. Қой, Дикош, саған екі рет рахмет. Рахмет, рахмет. Обычно Динара артқа тартып жүреді ғой, бірақ бұл жолы басқа істеп кетті. Қыздар, ең бастысы біздің неміз? Достығымыз. Дұрыс. Қыздар, бәрін қойындаршы. Жалпы күндерің қалай өтіп жатыр? Менгі жақсы. Жақында той. Дикош, сенде ше? Мен күн айтпай қойын. Неге? Бүгін бар ғой. Ерекше күн болды ғой. Так, так, так. Білмей енді қалай айтсам дейін. Енді сөзбен айтып жеткіз алмайын. Қаласыңдар. Не болды? Не болды? Мен ғашық болып қалдым. Не? Әй! Ей, жындымай. Дей, Дикош. Сен отбасың бар ғой, сен жындысың ғой. Қуасың ба? Қалымшы? Сон айтам. Дұрыс қой. Несі дұрыс? Мен өзімнің ғалымыма тағы да ғашық болып қалдым. Құрыс. Ондай да болам, а? Я. Ғалымға қалай ғашық. Жоқ, не болды? Ғашық болатынды, не болды? Не болмады десеңші? Не болмады. Не болмады бүгін? Ал ары қарай не болады? Алло, Жан? Қазір, шам. Қыздар, маған срочно жылжу керек. Сен жылансың ба, жылжу? Жоға, құртпын! Құртпын деп қой. Тіпті құрт. Мен де ғашық болып қалған ғой, да? Соны енді айтайын деп тұрған. Құртпын деген соңдай махаббатпен айтып тұр. Сонымен, шеф, осы сіздің ресторанымыздағы ең қымбат коктейлдің дәмін көреміз ба? Әлде бір жерге барамыз ба? Ертең нақты шеф болайын. Аха. Сол кезде коктейлдің да, басқаның да дәмін көре жатыр. Түсінікті? Қойшы, қойшы. Заука, мен бір көлік алғам. Жүз көш. Көш. Бірақ тек көш қайтпа. Неге? Сіздің дейтін алып, қашып кеттірсің. Жүз көш. Сен болған. Қайда жүрсің жаным ау? Кеші кетін болдық қой. Кел, аяғыңды дауыстыр. Не болды? Қазір айтам. Болшы, болшы дейді әтшінді. Не істеп жатсың? Жүр. Қымбатты Динара ханым, сіз өміріңіздің соңына дейін ғалым мырзамен бірге болуға дайынсыз ба? Иә. Ғалым мырза, сіз өміріңіздің соңына... Иә, дайын. Әй! Я, тұрсындар, ұялмайсыңдар ма? Барыңдар, ұйықтыңдар. Шықшты. Әлбек? Үй? Сен не ұйықтамай жатсың? Ештеңе. Бәрі жақсы ма? Сен ертең жұмысқа бармайсың ба? Ну, жарайды, бармайым. Мен шеф болмаймын, өзім білемін. А мен мектепке бармаймын ба? Ну, ол жағын көрейін мен ойлан. Көзін жұм болды, ұйықтаймыз. Ұйықта. Я, Индира, не керек саған? Мен уақытымды алмаймын. Айт. Не
ғой, мен сенің тойыңда қыз жолдас бола алмаймын. Соны өзім айтсам ба екен, әлде өзі түсіне ме екен деп қатты уайымдап жүрген едім. А, айтпақшы, Артурың қалай? Оның номері сол 78-69, да? Иә. Артурды байқап жүр, әйтпесе әр қызға жаза береді екен. Түсінбедім. Барлығын түсініп тұрсың ғой. Сенің күйің маған жазып маза бермей жүр. Ойбай, кездесейікші, өлем, күйем деп. Сен бізден кек алу үшін солай өтірік айтып отырсың. Артур ондай емес. WhatsApp-ыңдар, мен саған Артур екеуміздің сөйлескен скриндарымды жіберем қазір.